Америкалықтар үйді көлігіне тіркеп ап, саяхаттап жүре береді ғой. Міне, дәл осындай тіркемелі баспананы қазақтар да ойлап тапты. Қазақ арбасы деп аталады. Бұл атауды елбасының өзі қойыпты. Не керек, үстіне киіз үй орнатылған бұл көлік тіркемесін баспана етуге де болады. Әрі әп-сәтте көше бойындағы ыңғайлы сауда-саттық павильонына да айналдыруға да келеді. Айтпақшы, бұл пәуескені тынып тұрған инновация. Электр қуатын мынау шатырлар өндіреді. Сүйектері құдды киіз үй секілді жиналмалы құралмалы. Алдағы Экспо 2017 көрмесіне келген шетелдіктерге қымыз, қымыран, сүт құртты Астана саудагерлері осындай арбаларда үлестірмек. Біз бұны бір арба бейнесін әкеле отырып, оны біз өмірге пайдалы жағын ойластырды. Пайдалы болғанда оның жаңағы социалдық, мына жаңағы әлеуметтік жағынан пайдалы, мына халықты шынайы жемшілікпен қамтамасыз ету жолын қарастырдық. Сөйтіп осы біз жаңағы американдықтар айтады, прагматизм деген сөз, ол жаңағы позитив, еші пайда. Значит, пайдалысы да бар, сосын позитив, тоже біздің история мен тарихымыздың байланысы осындай дүние пайда болды.